Сәлем достар, сіздермен болған мен Hamster KZ. Бүгін мен қалай GTA San Andreas ойынын телефонға жазу деген видеоны түсіретін боламын. Сіздерге ең алдымен міне Chrome'ға кіресіздер, короче, скачать кэш GTA San деп жазасыздар да. Мына сайтқа кіресіздер, bdalife.ru деген. Мен ссылкаға тастап кеттім. Сіздер мына скачать APK-ны басамыз. Скачатты басасыздар. Екі тартылады. Мен қазір. Бірақ мен тартпаймын, менге тартылып қойған. Мына скачать кэшті, скачать езесіз, скачатты басасыздар. Скачать етілмесе зеркаланы баса саласыздар. И менде о кэшті тартып қойған, тартылып болғасын беспроводникке кіресіздер. И міне менде GTA San Andreas қараңыздар. Қосылмайды өзі. Кэшсіз GTA San Andreas қосылмайды. Обязательно сізге кэш керек. И сіздер закладкой баса, ойбай, локальное хранилище басасыздар, домашний папка, download, на кэшті аласыз, басып тұрасыздар да, еще оны басасыз, распаковать, выбрать путь, карт, Android, OBB, OBB болмаса мына папканы басасыздар да, OBB деп сохранить деп окты басасыздар. OBB-ға сақтаймыз, окейді басамыз. И болды. Применить перезапись. Именно загрузка болған күтесіздер. Достар, Android'тағы папканы қайтадан удалить етсеңіздер, онда GTA San Andreas қайтадан кірмей қалады, достар. Сол үшін GTA San Andreas'ты удалитпеңіздер. GTA San Andreas'ты удалитсеңіз, удалите беріңіздер, бірақ Android'ты удалитпеңіздер де, ішіндегі OBB папкасында анау кэш сақталып қалған, достар. Сол үшін удалить етпейміз. Қазір распаковкасы болып жатыр. Кэш GTA San Andreas'ке жіберіліп жатыр. Міне. Жіберіліп болғасын мына X-ті басып тастайсыздар. GTA San Andreas'ты басамыз, установить-ті басамыз. Настройкаға кіреміз. Мынаны басасыздар. Шығасыз, установить-ті басамыз. Установить етіледі. Открыть басасыздар, қосылады. Бағана распаковать етпегем. Офлайнды баса саласыздар да. Болды, қосылды. Міне. GTA San Andreas атақты ойынымыз тартылды, достар. Міне загрузка болып жатыр уже. И міне қараңыздар. Мына жерден қараңыздар. Жазып шығасыздар да, настройки басамыз. Нам басасыздар, сообщение Россияны басасыздар. И болды. Мынаны қараңыздар, ойнай бересіздер. Мына мен қандай, мен мынандай таңдаймын. Міне, GTA San Andreas ойынымыз ойналып жатыр. Осы видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркелеміз. Ал давайте.